Сәлем достар, Дарико каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай жасалатын апельсинді пирогтың рецептісімен бөліскім келіп тұр. Өте оңай жасалады, көп нәрсені талап етпейді, бірақ өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Ол үшін бізге сары май, қант, ұн, қопсытқыш, апельсин және жұмыртқа керек болады. Ыдысқа жұмыртқаны жарып аламын. Үстіне тұз сеуіп, жақсылап миксерлеймін. Енді оның үстіне 150 грамм қантты саламын, қалған 30 граммын кейінге қалдырамын. Кейінірек қажет болады. Енді біздің массамызды жақсылап осындай ақ болып шыққанша миксерлеуіміз керек. Шамамен 6-7 минут кетеді. Міне осындай болады. Енді апельсинді алып, үккіштен цедрасын өткізіп алуымыз керек. Енді оны біздің массамызға салып, үстіне майды қосып, миксерлеп аламын. Енді осының үстіне ұн және қопсытқышты салып, араластырып алуымыз керек. Ұзақ араластырмаңыздар, жай ғана біркелкі болып араласса болды. Міне осындай қамыр шығады. Қатты қою емес. Енді қамырды қоя тұрамыз. Апельсиннің қабығын ашып тастауымыз керек. Ақшыл қабықтарында алып тастаңыздар. Ол қышқыл ащы дәм береді. Оны да алып тастаймыз. Міне осылай ашыдым. Енді оны осылай видеодағыдай кесіп алыңыздар. Міне осындай кесіп алдым. Енді пергамент төселген формаға қалған 30 грамм қантты осылай сеуіп шығамын. Үстіне апельсиндерді осылай орналастырамын. Енді үстіне біздің қамырымызды құйып, барлық жаққа орналастырып, жағып шығамын. Енді пирогты 180 градусқа беті қызарғанша пісіріп аламын. Міне достар, пирог дайын болды. Енді оны пышақтың көмегімен осылай жан жағын кесіп алу керек. Формадан босатып аламын. Енді тарелкаға осылай төңкереміз. Сол кезде асты төбеге қарайды. Осылай ерекше болып шығады. Сіздерге кесіп көрсетейін. Өте жұмсақ пирог. Апельсиннің иісі аңқып тұр. Достар, пирог өте нәзік. Жұмсақ, дәмі керемет. Апельсиннің дәмі керемет үйлесіп тұр. Тез, жылдам жасалады, әрі оңай. Егер менің видеом сіздерге ұнаса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Барлықтарыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.